Қысқада нұсқа, мен осы жылғы конкурстың ерекшеліктеріне тоқталып кетейін. Биылдан бастап осы жылдығы конкурстың ерекшелігі, біз бүкіл назарымызды өнерлерге бөлеміз. 22 сәуірден бастап біздің арнайы топтарымыз әр өнерге шығады, бір жарым ай сол өнерлерде қалып, құжаттарды қабылдап, насихаттау жұмысын өткізіп, кез келген өңірдің бүкіл ірі қалаларына, моноқалаларына, жоғары оқу орындарына, кәсіпорындарының бәрін аралап шығамыз. Мен қысқаша ғана осы биылғы өңірлік тапсырыстың, яғни өңірдің әр облыстың өңірдің біркелкі тапсырысы болған жағдайда осы жұмысымызды өте дұрыс тәртіпті бір түрде жүзеге асыратын боламыз. Өңірлік тапсырысқа осындай мамандардың санаттары кіргені жөн. Бірінші, бұл жергілікті атқарушы органдардың мемлекеттік қызметшілері. Оларға арнайы квотамыз бар. Бір жарым жылға дейін тіл оқиды, сосын арнайы магистратура бойынша шетелде оқуға мүмкіншілік беріп отырмыз. Бұл жергілікті мемлекеттік басқару сапасын арттыруға сонда үмітіміз бар. Екінші санат, бұл индустриалдық инновациялық даму жоспарына тартылған жергілікті кәсіпорындардың мен бизнестің басты инженерлік, техникалық және басқарушы кадрлары. Біздің 12 жылдан бастап, Серік Нұрметұлы, арнайы квотамыз бар, инженерлік, техникалық қызметкерлерді жіберуімізге мүмкіншілігіміз бар, 12 айға дейін шетелге 6 ай тіл оқиды. Әсет Өрентайұлы, осы бір жақсы бірнеше кездесулерді өткіздік. Қазір сол жергілікті әсіресе индустрияландыру картасына кірген кәсіпорындарда бірінші сол топтық инженерлік, техникалық қызметкерлерді жинасақ. Үшінші санат, бұл жергілікті оқу орындарында оқытушылары, профессура, неге десеңіз, оларға арнайы мықты жаңа квоталарымыз бар. Арнайы ғылыми педагог қызметкерлер квотасы магистратура, ғылыми қызмет, ғылыми тағылымдама стажировка 12 айлық. Және осы жылдан бастап біз өңірлердегі оқу орындардың кадрлық әлеуетін нығайту үшін биылғы жылдың түлегі деген арнайы квотаны енгіздік. Яғни кез келген оқу орны сол бітірген түлекті біздің магистратураға жібере алады. Қайтып келгенде 5 жыл сол жіберген оқу орнында оқытушы немесе ғылыми қызметкер ретінде сол өз борышын өтейді. Осы әр өңірден бір топ осындай тапсырысты жинап, оны осы жылдың ішінде білім министрлігі, біздің орталығымыз шетелдің ең мықты сол өңірдік тапсырысына сай ең мықты оқу орындарында, лабораторияларында, жеке компанияларда оқуды ұйымдастыратын боламыз. Оқуды бітіргеннен кейін қайтып келгенде 5 жыл сол өз өңірінде қызметін атқарады. Осындай дұрыс ұйымдастырылған жағдайда мұндай тәсілдер өңірлердің дамуына айтарлықтай қолдау болуы тиіс. Осы сізден және үкімет мүшелерінен осындай қолдау сұрап отырмыз. Біздің топтарымызға кез келген бір жақсы қолдау жасауға сұрап отырмыз. Үлкен рахмет назарларыңызға.